жамбыл облысында аса ірі партияда трамадол тәркіленді жамбыл облысы полиция департаментінің есірткі қылмысына қарсы қимыл басқармасының қызметкерлері синтетикалық заттарын жеткізу арнасын жабу бойынша арнайы операция жүргізді арнайы іс шаралардың нәтижесінде байзақ ауданы үлгілі ауылының елу үш жастағы тұрғыны құрықталды күдіктінің үйін тінту барысында оның бөлмесінен үш мың төрт жүз отыз дана трамадол тоқсан дана самнол жүз дана тропикамент тәркіленді барлығы үш таблетка бес жүз он төрт грамм бес миллиграмм синтетикалық заттар алынды қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің 296 жүз бабы төртінші бөлігімен сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары басталды ұсталған адам өз кінәсін толық мойындады күдіктіге үш жылдан 7 жылға дейін бас бостандығынан айыру түріндегі жаза көзделген жетісуда жол апатынан бір адам қайтыс болды жол көлік оқиғасы ескелді ауданында орын алды онда алдабергенов ауылының жанындағы автожолда тоyота прада мен toyotaа камри соқтығысқан оқиға орнында жеңіл автокөлікті басқарған қырық жеті жастағы ер адам қаза тапты жол талғамайтын көлік жүргізушісі жолаушысымен бірге аудандық ауруханаға ауыр дене жарақаттарымен жеткізілді өлімге әкеп соқтырған апаттың мән жайы анықталып жатыр ақтөбеде жүргізуші оқушыны автокөлікпен қағып оқиға орнынан қашып кеткен сағат кешкісін жиырма екі қырықтың шамасында әбілқайыр хан даңғылы мен пацаев көшесінің қиылысында ва жиырма бір он төрт автокөлігі бағдаршамның тыйым салу сигналы жолынан өтіп кәмелетке толмаған жаяу жүргіншіні қағып жол көлік оқиғасы болған жерден қашып кетті салдарынан он жеті жастағы жасөспірім ауруханаға жеткізілді полиция қызметкерлері іздеу іс шараларын жүргізу барысында автокөлікті әбілқайырхан даңғылы көпқабатты үйдің ауласынан әйнегі бампері капоты зақымданған күйінде тапты автокөлік арнайы автотұраққа қойылды сондай ақ көлік жүргізушісі анықталды ол жүргізуші куәлігі жоқ он сегіз жастағы жас жігіт болып шықты оның үстінен қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің үш жүз қырық бесінші бабы екінші бөлігіне сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде жүргізуші екі жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін абай облысында қару жарақ пен оқ дәрілер сақталған орын анықталды семей маңындағы саяжай алабында аяқталмаған құрылыстың іргетас астында тегіс ұңғылы қос ұңғылы мылтық ак жүз үш автоматы астра тапаншасы және 104 төрт дана патрон тәркіленді қазақстан республикасының ішкі істер министрлігі базасына сәйкес тіркелген және қылмыстық қару жоқ осы факт бойынша қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің 287 бабының үшінші бөлігі бойынша сотқа денгі тергеу басталды осы баптың санкциясы 5 жылға денгі мерзімге бас бостандығын шектеуге немесе сол мерзімге бас бостандығын айыруға жазалауды көздейді